Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз бесінің шайына керемет қосып жейтін қимақпен танысатын боламыз. Сол үшін бізге 2 жұмыртқа, шекер, маргарин керек болады. Маргаринді осылай бөлек ыдыста суда, ысы суға қайнатып ертіп аламыз. Енді осы 2 жұмыртқа мен шекерді араластырып алдым. Майым еріп жатыр. Енді оның үстіне ұнды қосамыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай әрқайсысын граммен өлшеп қосып жатырмын. Потом үстіне разрыхитель, ванилин дәміне қарай. Осының барлығын араластырамыз. Енді еріп тұрған майымды үстіне құйдым. Оны араластырдым. Табаны қыздырып, құймақтарымды дөңгелек томпақ қылып пісіріп алдым. Енді құймақты пісіріп болған соң өзіңіздің қалауыңызша әрлейсіз. Үстіне сгущенка құясыз ба, шоколад өткізесіз бе, сироп құясыз ба, өзіңіздің қалауыңызша. Тіпті кейбіреуі сгущенка, шоколадты, сиропты бөлек қасына қойып, құймақты бөлек қойып, өтіпті сәндік қойсаңыз болады. Мен сәндікке сироп пен шоколадты пайдаландым. Сиропты үстіне құйып, шоколадты теркіден өткіздім осылай, яғни 2-3-тен өткіздім. Қимақ ұнап жатса, каналыма подписка жасап, видеоны лайк басып, комментарий қалдырып, достарыңызға таратуыңызды сұранамын. Рахмет.